Қасым Жомарт Тоқаевтың Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан мақаласы семейлік зиялы қауымның да көкейіндегісін дөп басып көңілінен шығып отыр. Бұл еңбек Қазақстан халқын тұтас ұлттық идеяға жұмылдыратын бағдарламалық мақала деп есептейді филология ғылымдарының докторы Арап Еспенбетов. Сонымен қатар Семей қаласына тарихи орталық мәртебесі беріліп, Жидебай өңірін қайта жаңғырту туралы президент тапсырмалары жұртшылыққа ерекше жігер беріп отыр. Абайдың әлемдік руханияттағы алатын орны, оның шығармашылығының қадірі, қасиеті жете көрсетілген. Мен ойлаймын, бұл мақаланы әлі талай рет асын сызып оқып, қайта-қайта қайырылып, жаңағы рухани жаңғыруымыздың басты бір сипаты ретінде көрсететініміз және насихаттайтынымыз айқын нәрсе, аса қажетті мақала деп білемін. Адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп деген Абайды жан жақты насихаттау, оны әлемге таныту, оны әлемнің озық тілдеріне аудару және ең негізгісі жас ұрпақтың бойына Абайдың осы айтып кеткен ойлары мен сөздерін бойларына сіңіруді айту бұл жаңағы мақаланың басты бір түйгіні. Сонымен бізге тікелей қатысты өте қуанышты оны Семей қаласын тарихи орталық ретінде тану. Сонымен бірге мынау әлемнің әр түкпірінен келетін қонақтарға осы Жидебай өңірін дамыту, әсіресе Абайдың мемлекеттік тарихи мәдени қорық музейін дамытуға керек деген сөздері ол бізге өте жағымды жаңалық.